Баршаңызға да сәлем, достар! Эфир желісінде сіздерді ұзақ күттірген ТДК «Смайл» бағдарламасы. Әдеттегідей, сенбіліктің кезінде назарларыңызға ұсынылатын ТДК «Смайл» бағдарламасы өзінің сүйікті көрермендеріне интернет желісіндегі қаптаған әзіл мен өмірлік тәжірибеге толы видеороликтердің арасынан ең сапалысын таңдап назарларыңызға ұсынбақ. Ендеше тамашалаңыздар. Зубы. Достар, жаз айларында үйлену тойлары көп болатынын біліп едіңіз. Көше жолдары безендірілген көліктерге саябақтар шулаған жастармен толады. Кейін түрлі-түрлі қызықтар болады. Алайда мен тұрмысқа шығып жатқан қыздарға айтарым, ешқашан той барысында өзіңізді еркіндікке жібермеңіздер. Әйтпесе, сырларыңыз ашылып қалуы мүмкін. Қазіргі қазақ тойларында шырқалатын әндердің басым бөлігі Қайрат Нұртастық екені әрине баршамызға да белгілі. Айтпақшы достар, Қайрат демекші, мен сол эстрада жұлдызының көшірмесін таптым. Ол да тойларда ән шырқайды, тіптен оның қазірдің өзінде өз тыңдармандары бар. Дегенмен, өзгенің даусымен ән шырқау ол өнерге жатпайды. Одан да сол әндерге билеп, халық алдында ұялмастан жүргені дұрыс болар бұл жігіттің. Иә, қазақ халқының өнері ол өшпес қазына. Жай ғана қазақтың қара домбырасын айтсаңыз болғаны, оны күллі әлем танығанын аңғаруға болады. Тіптен кейбір шетелдіктер сол ұлттық аспабымызға қызыққандар соншалық шалғай жақтан елден бізге арнайы келіп, домбыра тартып үйренуде. Достар, тақырыптан алыстамаймыз. Осынау шақта үйлену тойында басты назар аударылатын мәселе ол әрине бірінің артынан бірі тізілген темір тұлпарлар. Қазіргі таңда ол расымен де сәнге айналды. Бірақ егер сіз қала көшелерінде күнделікті кездесетін емес, өзгелерге мүлде ұқсастығы жоқ машинаны жалғалсаңыз, міндетті түрде халықтың назарына ілігетін боласыз. Иә, тойдың болғанынан болар жақсы дейді қазақта. Той бітіп, кейін нағыз өмір басталады. Қыздар, өздеріңізге өмірлік жар таңдар алдында мұқият болыңыздар. Ер азамат ол шаңырақтың қорғаушысы болуға жет. Ал егерде ол қорқақ болса, не болады? Ба!
Ұятай, әйелінен солшалықты қорқатын еркекті бірінші рет көруін. Әрине, ол аруымыз жай ғана әзілдегісі келгені. Алайда баршаңызға айтарым, ойыннан от шығат деген бар. Еліміздегі әзіл әлемінде көш бастап тұрған Тұрсынбек Қабатов айтпақша, қазақ тілі әлемдегі ең қиын тіл. Оның қиындығы соншалық, тіптен кейбір қазақтар әлі күнге дейін сөйлей алмай жүр. Достар, бұл сөз рас екен. Ана ғатан, дырыл, дырыл, маған, маған, дық, дық, ты, ты, ры, ры, ны, ны, зы, дан. О май гад. Қанағат тандырылмағандықтарыңыздықтан. Қанағдан дырақтың тізін. Құрметті көрермен, біздің ауылдағы Жолдыбай ата өз сиырларын жайлаудан жинаудың жаңа әдісін ойлап тапты. Үрмелі аспаптың дауысын естісе болғаны, әрі қара өкілдері 5 минуттың ішінде қожайындарының қасында табылады. Естеріңізде болса, түрлі жарнамаларда темекі түтіні бір жылқының аяғынан шалуға қауқарлы дейтін. Мен бұл гипотезіні арнай зерттедім. Тек тұлпарға емес, есекке тәжірибе жүргіздік. Ай, сатмай мойдым, кәп ол бішінің бірағым. Ай, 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 сөрейлі, ай, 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 көрдіңіздер ме? Азда оғана түтін тек табиғат затпен қоректенетін жануарды аяғынан қылатты. Сонда темекі тартатын адамдардың денсаулығы не болуда? Достар, шылым шегуді тоқтатыңдар. Менің байқағанымдай, қазіргі жастар жаман әдеттерден көрі спортпен шұғылдануға бел буып келеді. Алайда кейбіреулердің ермегін түсіну қиын әрине. Тіптен мысықтар мен иттерде бұқаралық спорт идеясын мақұлдап іске кіріскен. Қытай халқының философиясы бойынша баланы тәрбиелеудің қажеті жоқ. Ол қайткенменде сіздің жасағаныңызды қайталайды деген бар. Сондықтан да дені сау ұрпақ тәрбиелегіңіз келсе, салауатты өмірді өзіңізден бастаңыз. Келес кейіпкерлеріңізге сізге міндетті түрде үлгі болады. Push me and then just touch me till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me till I can get my. Спорт демекші, неге біздің елімізде әлемге әйгілі футбол дамымаған деген сұрақ кез келген ел азаматының көкейінде жүрген сұрақ. Достар, өйткені біз өзіміздің командамызға шет елдің аяқ допшыларын жалдаймыз. Ал олар қайткенменде өзге ел үшін жанын барынша салмайды. Сондықтан да құрметті бапкерлер, шет елден өзгелерді тасығанша өз топырағында өскен тумаларымызды алаңға шығарайық. Көрдіңіздер ме? Не деген мерген жігіт? Кәдімгі қазақтың қара домалақ баласы. Ал енді біздің аяқтоп шеберлерінің ойынын көрсеңіздер ғо. Тіптен кейбір кездері олар көздерін жұмып ойнайтынды көрінеді. Yes,
Олардан көрі біздің үйдегі тотықыз допты қақпаға дөп түре алады. Достар, сіздер Жан-Клод Ван Дамды танисыздар ма? Әрине білесіздер, әлемге әйгілі актер. Ал жақында мен оның бойындағы бір құпиясын аштым. Қандай дейсіздер ме? Ол қазақ әндерін сүйіп тыңдайтын көрінеді. Әрине, қазақ әндерінің осыншалық алыс шалғайларда тарап, халықтың құлағында күмбірлегені қуантарлық жағдай. Қадірменді көрермен, назарларыңызға жануарлар қызықтары атты қысқаша рубриканы ұсынамыз. TV does it again. Face around, away. Look at me. Look at me. Look at me. Құрметті көрермен. Сіз бір мәрте болсын, сізбен тілдесіп, ортақ әңгіме құрып, бұнымен қоса адамдарша қоштасуға қауқарлы аюды көрдіңіздер ме? Жоқ? Олай болса, тамашалаңыздар. Достар, егерде сіздің аулаңыздағы су құбырлары жарылып, мөлдір су ысырап болып жатса, уайымдамаңыздар. Одан да сол бұрқыраған судың астына көлігіңіз әкеліп, тегін жуып алуға болады. Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар. Енді біздің Каспий аралын су жаңа сарбаздар күзететін болады. Олар барлық әскери өмірді бастан өткеріп, еліміздің су жағалауындағы қауіпсіздікті қамтамасыз ететін болады. Құрметті қандай да бір кәсібі бар бизнес өкілдері. Егерде сіз қарауыңыздағы мекемеңізді күзетуге жұмыс қалған қызметкерлеріңіздің өз жұмысына деген ынтасын тексергіңіз келіп, бірақ оның жолын таба алмай жүрсеңіз, мен сізге көмектесе аламын. Өйткені мен ондай әдісті ойлап таптым. Я, достар, дәл таптыңыздар. Бұл қазіргі заманның ең басты сәніне айналған селфи, яғни өз-өзіңді суретке түсіру. Не дейсіз? Жігіттер селфиға түседі ме дейсіз бе? Бұндай ақпаратты сізге кім айтты? Селфиге түсуге тіптен отан қорғауға аттанған сарбаздардың жанығы бар. Селфи! Халайық, сіз қазақ келіндерінің өз ара күш сынасқандарын көрдіңіздер ме? Ой, өте қызықты спорттың түрі. Ендеше тамашалаңыздар. Достар, ТДК Смайл бағдарламасы сіздің көңіліңізді келесі видео таспадағы кейіпкеріміз секілді тұтандырды деген сенімдеміз. Ха-ха-ха!
Өкінішке орай, сізбен бізге берілген уақыт өз мәресіне де таяп қалды. Біз қайта бір жұма бойына ғаламтордағы миллиондаған қызықтардың ішінен ең сапалысын таңдап, сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Естеріңізге саламын, егер сізде өте-өте қызықты видеороликтер болатын болса, біздің www.tdk42.kz сайтына жібере аласыздар. Ендеше, келесі аптада жүздескенше.